Сәлем, оқырман! Аружан жаңа келін болып Ақтөбеге түсті. Бақытжанның ата-анасымен, бауырларымен танысқан болатын. Әдемі отырыста отырғанын көрдік. Бір бөлігін көрсеңіз де болады. Өте жылы видео, ішін жылиды көріп. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт, бұл не Көңілің осы тояу тойланса, тойламасаң өзіңді. Осы тояу тойлансын. Басып тұрған, басып тұрған шағымда шығын шықты тезірек тарылмай, шыққан шығын орнын тауып оралар. Күлімдеп бұлым тұрсай алдымдай, шыққан шығын орнын тауып оралар. Күлімдеп бұлым тұрсай алдымдай. Деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Аружан жаңа отбасының бір мүшесі ретінде алғашқы қадамдарын жасауда. Ақтөбеге келін болып түскен ол Бақытжанның ата-анасымен, бауырларымен танысып, жылы қарсы алуға бөленді. Отырыстағы әдемі сәттер, үлкендердің ақ батасы мен ақыл кеңестері, қуанышты жүздер, бәрі де ерекше әсер қалдырады. Жылы атмосфера, отбасының бірлігі мен махаббаты осы видеода анық сезіледі. Өйстіп, короче, бірінші күні қайын сіңлілермен магазинға апарып жатыр. «Қой, құрсын, ұялма», – деп. Ей, говорю, ей, мына магазинге шығуға бола ма десем, ей, жүрсейші деп. Мама деген да бар. Смело, смело. Когда біз бармыз, жеңге, не волнуйся. Ойбой, все. Хорошо десейші, ешкім әңгіме айта алмайды. Сөйтіп, ойбай, бісміллә, өйстіп кетіп бара жатырмыз магазинге. Дикон, ты сама.